Тіл қай елде болса да қастерлі. Қасиетті ұғым, тіліміздің болашағы жастардың қолында. Ұлтым әзербайжан болса да, мен қазақша сөйлеймін. Мен қазақ тілін құрметтеймін. Қазақстанда тұратын әр азамат қазақ тілін білу керек. Қазақ тілі – мемлекеттік тіл. Мен қазақ тілінде сөйлеймін. Менің ұлтым орыс болса да, Қазақстан туған отаным. Ал қазақ тілін білу менің азаматтық парызым. Қай елде өмір сүрмесін, оның тілін, тарихын, мәдениетін құрметтеу кімге де болса да парыз. Мен қазақ тілін үйренемін. Мен қазақ тілін үйренемін. Мен балаларыммен бірге қазақ тілін үйренемін. Мен қазақ тілін үйренемін.